Ағайындар, ислам бұл өмір. Ислам бұл өмір. Жалғыз ғана азаннан кешке шейін мешітке кіріп алып, бір точкаға қарап отыра беретін дін емес. Бәлкім бұл өмір. Әкеміз бар, шешеміз бар, туған туысқанымыз бар, бала шағамыз бар. Бұлармен болған біздің қарым қатынасымыз қалай болу керек? Ертең осылар үшін біз жауап береміз бе, бермейміз бе? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мүбарак хадис шәрифтеріне келтіреді. Иснани ла янзуруллаху илайхима яумал қияма. Қатиур рахим ва жару суи. Екі адамға Аллах субхана тағала қияметте қарамайды. Яғни оған жәннат жоқ деген оған. Алла қарамайды деген оған жәннат жоқ. Соның бірі кім? Соның бірі ағайын, туған, туысқандығыны үзіп қойған адамға. Біздің енді көпшілік бауырларымыз әкесі намаз оқымаса кәпір, шешесі намаз оқымаса кәпір, ағайын, туған, туысқан намаз оқымаса кәпір. Жалғыз ана 5-6 өзінің ақи-пақиы бар, төлкі солар ғана мұсылман, солар ғана жәннатқа кіреді, содан басқасының бәрі тозаққа. Оған араласпайды, онымен барды келді қылмайды. Бірақ осылар осы хадисті білсін. Яғни бұл хадисте Аллах субханала тағала екі адамға қияметте қарамайды. Соның бірі қатиур рахим, ағайын, туған, туысқанын үзіп қойған адам. Абу Хурайра разиаллаху анху мүбарак хадис шәрифтерінде келтіреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламнан, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Арафатта тұрды да, кімде кім ағайын, туған, туысқандығын үзіп қойған болса, бұл жерден кетсін, дұғалар қабыл болмай қалады деді. Арафатта тұрып айтып жатыр. Арафат, дұғалар қабыл болатын. Кімде кім Арафатта тұрса, ол хаж, ол анадан туылғандай пәк. Сонда бір жігіт тұрып кетіп қалды. Бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңағы жігітті көріп қалып, сен қайда кеттің, не болды деп еді. Сіз өстіп-өстіп айтқаннан кейін тұрып кеттім. Менің әкемнің жалғыз ғана қарындасы бар еді. Шешем екеуінің арасында тартыс, ұрыс болып, шешем оны үйге келтірмей қойды, бізді барғызбай қойды. Қараңыз, бұл біздің арамызда да бар. Содан сіз айтқаннан кейін мен оны іздеп бардым. Іздеп барып қарасам, ол жылады. Ой, ағамның баласы, қош келдің, не болды, сені не әкелді, қанша болды сендерді көрмегелі, сендерді мен сағындым ғой деп жылап шықты. Бірақ сені не әкелді деді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Арафатта тұрып айтты. Кімде кім силай рахымын, яғни ағайын, туған, туысқандығын үзген болса, бұл жерден тұрып кетсін, дуа қабыл болмай қалады деп айтты. Сонда мен сізге келдім деді. Сонда жаңағы әйел әлі исламға келмеген әйел екен. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мухаммад расулуллах. Сенің пайғамбарың, сенің Мұхаммедің ол ақиқаттан ақырғы заман пайғамбары екен деп иман келтіріп жіберді. Қараң. Біз бармағанмен не жұтып жатырмыз? Біз сол ағайын, туған, туысқанды үзіп қойғаннан не жұттық? Сізбен біз бармағаннан кейін бір пасық барады, бір ішіп қояйық, бір алып қояйық, бір жуып қояйық деп. Біз оларға жақсы-жақсы көркем мінезбен қызмет қылып, оларға дінді жайлап-жайлап амалмен көрсететін болсақ, олар бері қарай ма еді? Әлбетте бері қарайтын. Қалып жүректің иесі Аллах, ол әрбір нәрсеге қадір.